Еліміз теңіз тұңғиығындағы кедергілерді жойып, ашық айдынға жол ашатын қуатты кемеге иелік етті. Нидерланд елінде құрастырылған Маңғыстау атты су көлігі бүгін Каспий теңізіне түсірілді. Алып құрылым енді теңіздегі мұнай операцияларын қолдауға және жаңа порттардың құрылысын іске асыруға қолданылады. Кеменің дәл осы түрі Каспий маңы елдерінде бұрын-соңды болмаған. Тілші материалына назар аударайық. Су көлігі қызғалдақтар отанында құрастырылған Маңғыстау жеріне бір ай бұрын жеткізіліп, Маңғыстау деген ат беріліпті. Салмағы 300 тоннадан асатын алып кеме теңіздің дауылы мен мұз құрсауларына да қарамайды. Кез келген ауа райына дес беріп, теңіз түбін 18 метрге дейін тереңдете алады. Каспийдің тұңғиығындағы қатты тастар мен топырақты қопаруға қауқарлы. Фрезерлі балшық сорғыш кемені теңіздегі тасты бұзу мен теңіз түбін тазарту жұмыстарына қолданамыз. Технологиясы қоршаған ортаға зиянсыз. Басындағы жойғыш темірімен қатты тастарды сындырып, сорып, жағаға шығарып тастайды. Мысалға, құрықтағы теңіздің тереңдігі 18 метрге дейін, сондықтан Каспийде жұмыс істеуге әбден лайық. Бұл инвестициялық жоба шетелдік компания, оны құрастыруға 4 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсаған. Теңіз түбін тереңдететін кеме Каспийдегі ірі жобаларды жүзеге асыруда қолданылмақ. Теңіз шевроилға жасалып отырған үлкен проект прорва деген канал қазып атыр, 70 километр бізде құрықта басталып атыр, жаңа порт салыну, оғанда да пайдалануға болады. Сосын болашақта бізде Баутин портты дамытуға мынандай кемелер керек болады. Жыл сайын аэропорттың мысалы каналдарын тазалау керек, соны сақтау үшін. Сол бойынша мына кемелер сол жұмыстары болашақта бар. Мына елбасының тапсырма бойынша мына дамыған қарқалы компанияларды тарту, солардың инвестиция көлі бойынша сол жұмыстанып жатырмыз. Сол бүгін соның бүгін жемісін біз көріп жатырмыз. Озық технологиялы кеменің тілін меңгерген жергілікті және шетелдік мамандардан тұратын экипаж бір айдан соң айдынға шығады. Демек Каспий түбін тереңдету жұмыстары басалар күнде алыс емес. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 KZ.